Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УДС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 26 50 8 702 267 43 93. Армысыз көрермен, эфирде күнделік бағдарламасы және әдеттегідей оның жүргізушісі мен Әйгерім Шыңғысқызы. Сенім клиникасында енді видеохирургы, медицина ғылымдарының кандидаты, жоғары санатты дәрігер Ерғалиев Аслан Есенғалиұлы гинекология, хирургия, урология бойынша лапароскопиялық операцияларды орындайды. Операциялық бөлмелер соңғы үлгідегі медициналық құралдармен жабдықталған. Тәулік бойы қадағалау, ыңғайлы бөлмелер. Әр пациентке жеке көзқарас. Қосымша ақпарат алу үшін 41 51 8 702 267 43 93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. Енді ақтөбеліктер жол ақысын кез келген банк карточкасы арқылы төлей алады. Мұндай жаңашылдық қалалық жолаушылар автокөлік кәсіпорнына қарасты 46-шы бағыттағы қоғамдық көліктерге енгізілді. Қанат қақты жоба тұрғындардың көңілінен шықса, коммуналды мекеме электронды жүйені өзге де автобустарға қолдануды жоспарлап отыр. Жаңа жүйе әзірге қаланың ескі бөлігінен батыс 2 мөлтек ауданына дейін қатынайтын 46-шы бағыттағы автобустарға енгізілді. Пост терминал кондукторлардың қолында жүреді. Қалауыңыз бойынша қолма-қол немесе өзіңізде бар банк карточкасымен төлем жасауға болады. Алаш мәдениеті қоғамдық қоры Қазақстандағы жастар жылына арналған мүшәйра республикалық жас ақындар байқауын өткізеді. Байқаудың негізгі мақсаттары – жастардың шығармашылық ізденістерін арттыруға көмектесу, жас жазушылардың, ақындардың, журналистердің және басқа да санаттағы жастардың дағдыларын жетілдіру, жаңа есімдерді анықтау. Байқауға қатысуға еліміздің барлық аймақтарының 14 пен 29 жас аралығындағы барлық азаматтары өтінім бере алады. Өтінімдер 2019 жылдың 1-қыркүйегіне дейін қабылданады. Жүзден жүйрік шыққан 50 жас ақын 2019 жылдың қазан айында Нұр-Сұлтан қаласында өтетін ақтық кезеңде бақ сынасатын болады. Келесі аптадан бастап үкімет тарапынан және облыс әкімінің атынан берілетін гранттарға құжаттар қабылданады. Жоғарғы оқу орындарына ниеттеніп, мемлекеттік білім грантына ілінбеген талапкерлер тағы да бақтарын сынай алады. Биыл тегін оқуға үкімет тарапынан арнайы 5000 және облыс әкімінің атынан 100 грант бөлініп отыр. Аталмыш екі конкурсқа құжаттар 5-10 тамыз аралығында қабылданады. Бұл жеңілдіктер көп балалы және тұрмысы төмен отбасынан шыққан түлектерге тиесілі. Облыс әкімінің атынан берілетін 100 гранттың 30-ы педагогика, тағы бір 30-ы медицина саласына бөлінсе, қалғаны басқа салаларға берілмек. Елімізде жастар отанға инновациялық идеялар байқауы өтеді. Байқаудың мақсаты – халықтың іскерлік белсенділігін дамытуға және жұмысқа орналасуға. Жастардың іскерлік ойлауына, сондай-ақ өзін-өзі жүзеге асыруына жағдай жасау. Жобаға Қазақстанның барлық аймағынан 18-29 жас аралығындағы жастар қатыса алады. Байқауға қатысу үшін өтінімдерді қабылдау 20 қыркүйекке дейін өтеді. Ақтық мәреге өткен қатысушылар тізімі 27 қыркүйекте жарияланады. Байқаудың ақтық мәресі 2019 жылдың 23-24 қазан аралығында Алматы қаласында өтеді. Енді ертенге арналған қаламыздағы синоптикалық жағдайға тоқталып өтейік. Мәртөк ауданда жаңбыр жауат, күндіз 19, түнде 10 градус. Алғада күн жауын шашынды, температуралық көрсеткіш күндіз 21, түнде 9 градус көрсетеді. Храмта ауданда күн құбылмалы, термометр бағаны күндіз 21, түнде 9 градус. Батамшада сынап бағанасы күндіз 19, түнде 8 градус. Ал Шалқар ауданда күн ала бұлтты, сынап бағанасы күндіз 31 градус көрсетсе, түнде 12 градус. Сізге Ақтөбе қаласында магниттік резонанстық томографиядан өту қажет пе? Ендеше Сенім клиникасына қоңырау шалып жазылыңыздар. Сенім клиникасында білікті дәрігер Тен Сергей Александрович томографиялық зерттеулерді диагностикалауда мол тәжірибеге ие. Барлығын кәсіби түрде түсіндіреді. Қосымша ақпарат алу үшін 41 51 51 8 702 267 43 93 нөмірлеріне хабарласыңыздар. Бүгінгі ақпарат легі осындай, ертең осы уақытта қайта жүздескенше.
Сенім клиник ұсынады бірегей қызмет жаңа жабдықтармен. Бізде МРТ зерттеуін, УТС диагностикасын, ФГДС кабинет қызметін төмен бағамен аласыз. Жазылу мына телефон бойынша 53 00 53 20 26 50 8 702 267 43 93.